екі мүшенің квадратын көп мүше түрінде жаз яғни мынадай есеп берілген екен 7 x қосылған он деп отырғанымыз екі мүше осыны квадраттауымыз керек екен бұны есептеу үшін қысқаша көбейту формуласын пайдаланатын боламыз бәлкім бұны кейбіреулеріңіз былай есептеулеріңіз де мүмкін яғни 7 x қосылған онның квадраты деп отырғанымыз жеті x тің квадраты қосылған 10-ның квадраты деп жазуларыңыз мүмкін Бұлай жазсаңыздар бұл қате болады екен қате ешқашан бұлай жазбаңыздар міне бұлай жазғанымыз қате бұл қай кезде орындалуы мүмкін мысалға ортасында қосу емес сіздерге жеті x икс мысалғаі жеті икс, мысалға, икс көбейтілген онның квадратын есепте десе бұл жеке жеке квадраттарының көбейтіндісіне тең деп айта аламыз яғни 7x-тің квадраты көбейтілген 10-ның квадраты деп жазуға болады ал бірақта мына 7x қосылған 10-ның квадраты деп жеке жеке квадраттардың қосындысы деп жазсаңыздар ол қате болады екен ал енді бұны ары қарай есептейік бұны есептеу үшін біз а қосылған б ның квадратын табу формуласын пайдаланайық яғни қысқаша көбейту формуласы а қосылған б ның квадраты бұл нені білдіреді квадрат деген яғни өз өзіне екі рет көбейту керек екен сонда жазайық міне а қосылған б көбейтілген а қосылған б енді біз қазір көбейтудің үлестірімділік қасиетін пайдалану арқылы жақшаны ашатын боламыз яғни бірінші мына а мына а плюс б деген өрнекті аға және мына б ға көбейтеді екенбіз сонда бізде біріншісінде а көбейтілген а плюс б Келесі қосылған енді мына а плюс б ны б ға көбейтетін болсақ міне б көбейтілген а плюс б деген шығады екен ал енді жақшаны жеке жеке ашатын болсақ а ны а ға көбейтетін болсақ а ның квадраты шығады екен а мен б ны көбейтетін болсақ плюс а б яғни таңбасы оң болғандықтан екеуін де көбейтіп міне плюс таңбасын қойдық келесі мына екіншісіне келетін болсақ б ны а ға көбейтетін болсақ плюс б көбейтілген а шығады келесісі б ны б ға көбейтетін болсақ қосылған б ның квадраты болады екен яғни бұл жерде көріп отырғандарыңыздай мына көбейтудің қасиеті бойынша мына а ны б ға көбейтсек б ны а ға көбейтсек те екеуі бір біріне тең болады екен яғни көбейтудің коммутативтік қасиеті сонда мына екеуін бір біріне қосатын болсақ екі екен сонда бұл а квадрат қосылған екі еселенген а б қосылған б ның квадратына тең болады екен яғни міне мына екеуін қосу арқылы екі еселенген а б деп жаздық сонда міне қысқаша көбейту формуласы арқылы а қосылған б ның квадраты ол а квадрат қосылған б квадрат қосылған екі еселенген а б ға тең болады екен олай болса міне 7, X қосылған онның квадратын есептейік 7, X қосылған онның квадраты деп отырғанымыз өз өзіне екі рет көбейтеміз міне жеті икс қосылған он ал олай болса міне дайын формуланы қолданайық бірінші а ның квадраты дейді а ның орнында бізде жеті икс тұр екен сонда міне жеті икстің квадраты қосылған келесі екі еселенген а мен б ның көбейтіндісі дейді екі еселенген а деп отырғанымыз жеті икс жақшаға алып жазайын түсінікті болу үшін енді б деп отырғанымыз онға тең енді ең соңында бұның ның квадраты дейді қосылған b деп отырғанымыз 10, сонда 10-ды онды квадраттайды біз. ал енді бұны есептейтін болсақ 7-і x-тің квадратын есептейтін болсақ қазір мен бұны басқа түспен жазайын 7-нің квадраты яғни өз өзіне көбейтеміз 49, x-ті өз өзіне көбейтсек квадрат сонда бұл 49 x тің квадраты шығады екен енді келесі мына жақшаларды ашатын болсақ онда сандарды көбейтейік 2-ні 7-ге өтсе 14, 14-ті 10-ға көйдетін болсақ 140, 140-ті x қа көйтсек 140x шыға декен. Сонда бұл жерде қосылған 140 көйтілген x бола декен. Ал енді ең соңындағы мұна 10-ның квадраты дегеніміз, яғни 10-ды өз-өзіне көйтсек 10 өз көйтіп 10, оның 10, 10 жауабы 100 шыға декен. Сонда қосылған 100. Яғни, мұна 2 мүшенің квадратын, 7x қосылған 10-ның квадратын таптық. Оның жауабы 49x квадрат қосылған 140x қосылған 100 кетен болады екен.